Баршаңызға сәлем достар. Бүгін біз сіздермен өте керемет, жұмсақ әрі дәмді болып шығатын кекс дайындаймыз. Ұнаса лайк басып, каналыма тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Мұнда кексті бөлгеннен кейінгі көрінісін көрсеттім. Қыздар өте жұмсақ болып шығады, әрі күнделікті шаймен ішкенге өте дәмді. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Кексімізге қажетті ингредиенттер: жылы су, ұн, какао, шекер, бал, сода және де сұйық май. Ең алдымен суымызға шекерімізді салып, жақсылап ерігенше араластырып аламыз. Одан кейін балымызды қосамыз, жақсылап араластырамыз ерігенше. Үстінен какаомызды қосып, жақсылап араластырамыз. Какаоны бөліп қосуға да болады. Оның үстінен шай қасықтың 3/2 бөлігіндей сода саламыз. Үстінен ұнымызды аз-аздан електен өткізіп қосып, қоймалжың болғанша араластырамыз. Үстінен сұйық майымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Консистенциясы шамамен осындай болу керек. Қоюлау. Бірақ қасықпен араластырғанда осылай кішкене ағып тұратындай болу керек. Енді формамызды аламыз. Менде Tupperware компаниясының формасы. Өзіңізде қандай форма бар, соны да қолдануға болады. Байқасаңыздар, ешқандай май, пергамент қағазын төсемеймін. Өйткені астына жабыспайды, күйдірмейді. Өте жақсы ыдыс. Қыздар, нан пісіруге, осындай тәттілер, екіншіге арналған астарды да пісіре беруге болады. Алуға кеңес беремін. Үстіне қолда бар қандай жаңғақ бар, соны сеуіп жіберсеңіздер болады. Мен кешью қолдандым. Енді кексімізді алдын ала қыздырылған пешімізге салып, 180 градуста бетін жауып пісіремін. Достар, менде шамамен 45 минуттай тұрды. Енді піскен-піспегендігін ағаш таяқшаның көмегімен осылай тексерсеңіздер болады. Бізде толығымен пісті. Шығарғаннан кейін суығанша қалыпта ұстап, сосын ақырын шығарып алсаңыздар болады. Өте дәмді, өзіңіздің қалауыңызша арасына мейіз, болмаса жаңғақтарда қосуға болады. Өте дәмді шығады. Осы мен көрсеткен рецепт бойынша дайындап көруге кеңес беремін. Және де пікірлеріңізді қалдырып, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздерге ас болсын. Сіздермен болған Динара.